Біз жасыл энергетика саласындағы жаңа жетістіктерге куә болдық. Әр түрлі елдердің озық технологияларын тамашалап, табалдырғымыздан аттағалы тұрған болашақ энергиясына көз тастадық. Экспо 2017. Баламалы энергияның жаңа түрлерін таныстыру Астанада өткен экспоның басты міндеті еді. Дегенмен көрме қатысушы елдерге өз энергетикалық жобаларын таныстыруға ғана емес, мәдени және экономикалық қарым-қатынастарды нығайтуға және дамытуға тамаша мүмкіндік сыйлады. Әлемнің шағын үлгісі Экспо 2017 бір-бірінен алыс құрлықтарда жатқан түрлі мемлекет өкілдерінің бір-біріне қонаққа баратын қалаға айналды. Жапония павильоны жаз бойы 700 мыңнан астам адамды қабылдады. Бұл ел қонақтарды өздерінің ысырап қылмау философиясы маттайнаймен таныстырды. Мемлекетте энергияның үлкен қоры болмағандықтан, жапон ғалымдары қуатты дұрыс тұтыну және энергия шығынын азайту ісінде үнемі ізденісте жүреді. Ел билігі халық арасында үнемді технологиялардың енуін кеңінен насихаттайды. Экспо Жапонияның энергетикалық саясатын таныстыруға мүмкіндік берген жер. Сонымен қатар павильон қонақтары мұнда халықтың мәдени ерекшеліктері туралы көптеген жаңа мәліметті білді. Очень успешно проведенная Экспо 2017 просветила людей. Өте сәтті өткізілген Экспо бүкіл әлем халықтарына энергия саясатының маңызды екенін ұқтырды. Жапониялықтар мен қазақстандықтар үшін экономика және мәдениет салаларында қарым-қатынас жасауға өте тамаша мүмкіндік туды. Әсіресе келушілер арасында балалар мен қазақстандық жастардың өте көп болғанына ерекше қуаныштымыз. Олар біздің мәдениетімізбен, өмір сүру салтымызбен танысты. Экспода ғылыми жобаларын таныстыруда швейцариялықтар белсенді болды. Павильон қонақтары энергетикалық компанияның инженерімен бірге қуат өндіретін күн панельдерін жинады. Юми роботымен танысып, оның қолтаңбасын алды. Мұнда сонымен қатар Батыс Швейцария жоғары мамандандырылған мектебі мен Лозанна федералды политехникалық мектебінің өкілдері өздерінің ноу-хауын жұрт назарына ұсынды. Швейцария делегациясының құрамында Экспоға ел президенті, сондай-ақ қаржы мен сыртқы істер министрлері және білім саласындағы зерттеулер мен инновациялар бойынша хатшы келді. Қазақстандық тараппен келісім нәтижесінде бірлескен зерттеулер жүргізу туралы шартқа қол қойылды. Экспо жасыл экономиканың маңыздылығы туралы білімімізді көтеруге мол мүмкіндік берді. Әрине, бұл ретте Швейцария Экспо 2017 көрмесіне қатысқанын мақтан тұтады. Біздің экспозициямыз керемет болды. Көрмеге қатыса жүріп, біз бір қатар жобаны жүзеге асырдық. Швейцариядан серіктестерді, атап айтқанда ғылыми және экономикалық ортадан белді сарапшыларды шақырдық. Біз энергияны үнемдеу мен байланысты мәселелерге көп көңіл бөлеміз. Ұлыбритания павильонын Экспода жарты миллион адам аралап көрді. Қонақтар мұнда уығы қол тигеннен жанатын сенсорлы киіз үйді тамашалады. Осылайша павильон қожайындары адам энергиясы әлемді өзгертуі мүмкін деген идеяны жеткізгісі келген. Айта кетейік, Ұлыбритания 2015 жылы қазақстандық көрмеге қатысатынын растаған алғашқы елдердің бірі болды. Әр екі күн сайын олардың алаңында түрлі шаралар өткізілді. Экспода біз мәдени білім беру байланыстарын нығайта білдік деп атап өтті осы елдің Қазақстандағы елшісі Кэролин Браун. Экспода біз нақты нәтижелерге де қол жеткіздік. Айталық Атырауда құбыр арматураларын шығаратын зауыт аштық. Инвестор Ұлыбританиялық компания. Оның құны 1,125 миллион долларға бағаланды. Бұл зауытта тек қазақстандық мамандар жұмыс істейтін болады. Эксподағы келіссөздердің нәтижесінде тағы бір кәсіпорын ашу жоспарланып отыр. Ол Алматыда 3D принтерлеріне арналған металл ұнтақ өндіреді. Бұл екі зауыт Экспоның ірі жетістігі деуге болады. Тағы да бірлескен жобалар жүзеге асырылады деп ойлаймын. Болашақ энергиясы идеясын ұсынған қазақстандық Экспо көрмесі 115 елдің басын қосты. Бұл мемлекеттер 3 ай бойы бір тұтас қалашықтың аумағында тату көрші болып, бір-біріне жақындай түскені сөзсіз. Елдердің халықаралық қарым-қатынасы жоғары деңгейге жеткенде, олардың арасындағы шекара жойылады. Міне, сондықтан да ауқымды халықаралық шаралар халықтарды біріктіріп, олардың экономикалық және дипломатиялық байланысын жақсартады.